Сәлем, достар, қайырлы кеш баршаңызға сәлем. Бүгінгі көрсетейін деп отырған видео сіздерге фикус бенджамин түріне арналады. Яғни қазіргі таңда мен алдымда тұрған екі фикус бенджамин нормально формаға келтіру керек, және де топырағы өте нашар халде, соны алмастырамыз. Енді тағы екіншісінде топырағы тоже қатты ауыр, соған қарағанда ауа жетпей тұр ғой деймін, бірақ соған қарамастан фикус жаңадан осындай побегтер беріп жатыр. Және де бұны үлкен банзай ретінде өсіргім келіп тұр, сол үшін үлкен стволынан осылайынан дүзулетіп сым қойып формаға келтіргім келіп тұр, бірақ қазіргі кезде алмастыру тамырын қарау қысқартатын жерін қысқарту болып есептеледі қазіргі видео, және де осы акцент осы бенджаминге арналады. Бұл соңғы міне күлі жапырағы осылай болып тұр, папектар бар, жапырағының барлығы өздігінен сарғайып түседі. Көлеңкеге қойсам өседі жапырақ шығарып, күнге шығарсам өліп қалады дейді сестрамның бенджамині. Енді мына екі өзімнің бенджамин, бұл мамамдікі, мамамнан алдым. Енді осыны жақсы состояниеге келтіру керек. Енді осы бенджаминге байланысты, фикусқа байланысты сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып, каналыма тіркеліп, колокольчик белгісін басып өтіңіздер. Яғни қоңырауша белгісін, себебі келесі видеомды жіберіп алмас үшін, ақпараттарға толық қанық болу үшін, әр видеомды көріп отыру үшін үйінде гүлдері бар ханшайымдар мен қыздарға айтарым, достар, осылай жасап алыңыздар. Енді қай жерін қиямыз, қай жерін қалдырамыз, қай жері қандай ствол тірі болып саналады, қайсы өлі болып саналады, осының барлығын алда сіздерге көрсететін боламын. Ол үшін алдымен мына екі нормальный бенджаминнің топырағын ашып, тамырларын қандай екенін көрейік. Енді мамам бұны қандай жағдайда өсірді? Негізі нормальный болған жағдай, когда мен последний раз үйіне барған кезде астында дренаж жоқ, ауа жібермейді. Мынау сазды топырақ, қарап тұрғандарыңыздай астында саз. Яғни бұл біріншіден фикусқа ауа жібермейді, екіншіден бұдан тамыр развивать етпейді қыздар. Естественно, бұл тамырына қарап мына горшоктың үлкен екенін білуге болады. Енді осылай қалдырамыз, және де тамырын енді құрғаттыр, әдейі құрғатып су құймай осылай не қылдым, осылай тамырының барлығын. Естественно, банзай сияқты тамыр өсу керек. Фикус каучконосный эластика, фикус каучконосный видеомды кім көрген болса, қыздар, түсінетін еді, бұл бенджамин фикустында тамыры солай тал болып өсуі керек еді. Бірақ та топырағы сазды топырақ болып, жеңіл рыхлый топырақ емес, және де ауа жібермей, және дренаж жоқ болып қиналған екен. Міне қараңыздар, осы горшоққа мынанша тамыр, елестетіңіздерші, өте кішкентай, бірақ соған қарамай өсіп тұрғанына өте таңғалдым. Керемет нәтиже алдыда күтемін бұл күлден. Міне осылайынан қойын, үлкен болғанымен қоймай, қараңыздар, не үшін астындағысын түсіріп көрсетіп жатырмын. Нанғыра вообще тесік жоқ, қыздар. Ең бірінші ужасный ошибка, бұны мамамның үйінен алып кеткен кезде ол қараған кісі осы новый горшоктарға ауыстырдым депті, бірақ бұрынғы горшогы мамамның астында дренаж болды ма, осындай ауа жіберетін жері болды ма, мен оны білмеймін. Сондықтан екінші бенджаминді ашуға кірсек. Пока что осылай қоймаға қойып қояйын өздігіне өзінің. Скорее всего, екіншісі осындай сазды топырақ қой деймін, себебі өте ауыр горшок. Вот екіншісі сазды топырақ, естественно, астында тоже не жоқ, тесіктері жоқ, яғни ауа еш жерден кірмейтін болып тұр ғой. Негізі бұрынғы топырағы өзінің осындай рыхлый топырақ болу керек маманың, әйтпесе ол өсуі мүмкін емес еді бұл бенджаминнің, бұндай сазды топырақта. Кейіннен ауыстырған кезде осы таңдамай, көрмей, білмей осы сазды топыраққа алмастыра салған секілді. Енді нақтысын айта алмаймын сіздерге, ол жақта қандай жағдай болды, не болды, қазір проблемасын шешетін боламыз. Міне бұл да естественно мына горшокке өте кішкентай тамыр. Енді екеуін біріктіріп отырғызсақ та болады.
болмаса кішкентай горшок таңдаймыз. Негізі жапырақтарына қарап осы екі горшок болады. Проблемный фикусты да алып, топырағын көре салайық. Өте рыхлый, керемет топырақ. Тез ажырап жатыр. Астындағы дренажын қараңыздар. Тез ажырап жатыр, вермикулит бар. Соның қарағанда астында торф бар екен. Бұл негізі сестрам бұны айтқан Леро Марлиннен осылай алып келдім, сатып деген. Сол сатып алып келгеннен кейін отырғызғанда сестрам астындағы торфты алмаған сияқты. Фикус каучконосныйдың сілтемесін қалдырып кетем, который черный принц деп сіздерге көрсетілген, соның астында тамырына разбор жасаған кезде қыздар осындай астынан торф шыққан болатын, торф топырақ, яғни міне осындай материалда болған олды. Тура осындай капрон сияқты материалда өсірмей. Былай айтам сіздерге, тамырын ауа жетпей тұр біріншіден. Екіншіден астында торф бар. Қараңыздар, міне, анығырақ көрсетем қыздар. Міне, мынау стакан, міне. Мынау стакан. Бенджаминдерге қазіргі стаканды осылай салады екен. Орхидеяларға стаканды кәдімгі стаканға салады ғой енді. Міне осындай проблема. Бұның сразу маған сестрам проблемасын айтқан кезде, это когда было? Давно было. Сол кезде мен сразу тамырын ашып көру керек едім. Это моя ошибка. Бірінші. Енді осылай осындай жағдайда жетті. Тамыры вообще-то, в принципе, развивать етіп жақсы неғылған, бірақ уже үлкен ствол бар ғой, қыздар, если честно, шірей бастапты. Мынау өте жұмсақ болып кеткен ғой мынау. Короче, бұның да жағдайы жақсы, сразу бұл осындай тал болып тұрған кезде лақтырып тастамаңыздар. Енді барлығының құмырасын өзін жуып, чайып, таза күйінше алып кеп, тағы да разбор жасаймыз қазір. Міне, қыздар, қараңыздар. Мына фикус, нормальный фикусты қарай берейік енді, иә. Бірінші жақсы фикустан бастай берейік. Қараңыздар, кончиктары не үшін сарғаяды? Ауа жетпегеннен және де тамырлар өсе алмағаннан осылайынан жапырақ сарғаяды біріншіден. Екіншіден ауа жетпегеннен тамырына міне осылайынан кончиктары сарғаяды. Және де куст үлкейте алмайды. Мына куст талды бұл өсіп тұрғанына біраз уақыт болды, осыны үлкейте алмайды, егер тамыр үлкеймесе. Енді қараңыздар, міне тамырының жағдайы өте жақсы. Енді ана сазды топырақта шіру процесі ешқандай жоқ. Бүйтіп сыпырсам да ондай бір неғып жатқан жоқ, түліп түсіп жатқан жоқ тамырлары. Бірақ та есть причина, жаңағы последствиясы бар. Енді қараңыздар, мына екінші нормальный, бұл кішкене үлкендеу жапырақтары, бірақ аздау мынандай бұтақтары. Қараңыздар, осы қазір айтам, бұда ешқандай минус жоқ, тек көрдім ар жақтан. Бірақ та бұда мынау бұрын уже мамамның горшогында тұрған кезде ашқан болу керек. Мына үлкен үлкейіп кеткен уже жапырақтар. Бұл жапырақтарды мына қап қара бұрынғы жапырақпен салыстыруға болады, что свежий екен. Міне мынада мына соңғысы осы жапырақ болу керек, свежий ашқан. Причинасы в том, что тамыры дұрыс развивать етпей өсе алмағанның дем алмай тоже самое болған причинасы. Тағы да бір несі, мынандай кустар үлкеймейді, осы күйінше қалады, жапырақ ашпайды. Көріп тұрсыздар, мына жақ стволында ғана 5-6 бар да, мына жақта вообще жоқ, нойдан жапырақтар почти ашпаған десем де болады, хотя ашуына возможность бар. Топырақ дұрыс таңдалмаған, горшок дұрыс таңдалмаған, тамырының өсуіне қолайлы жағдай жасалмаған, бір сөзбен айтқанда. Енді қараңыздар, мына да неп көрдік. Астында дренаж тастан ауа кіріп, мына горшоктан ауа кіріп тұрған болса да, керемет горшок болса да, торф топырағы болғандықтан, шейкасын жауып тұрғандықтан, мынау ары қарай өзінің мүлде тамыр жоқ десек те болады, мынау магазиннен келген тамыры уже босап, бұның өзі шіруге айналған. Екіншінде де тоже самый жағдай, мына жақтың барлығы босап кеткен. Міне мынаның барлығы, тек мына жер ғана қатты. Енді бұның проблемасы мына жақта торф, вермикулитпен, торфпен, мындай капроновый немен затпен былайынан жауып тастаған ғой қыздарына. Өстіп бүктеп, торфпен өстіп істеп тастаған. Мынау магазиннің тамыры осыдан кейін бұл вообще үлкеймеген ғой, былай айтқан кезде ше. Мына бір үлкен бір өсу бар, міне ұзын жіп сияқты.
Енді қыздар бұлай айтам. Мына гүл, естественно, мамам атроскал бөсірет негізі гүл сатып алмайды. Мен мамам. Өзімнің анам. Ал енді осы екі тамырды салыстырайық. Магазиннің тамыры осылай болады. Почему-то олар қалай осылай ствол жасап өсіретінін алдағы уақытта фикусты мен сіздерге көрсететін болам. И мынау кәдімгі өзінің ұзын бір тамыр, мынау ұзын жан-жаққа осылай кеткен, бұл атрос гүлдің тамыры. Екеуін осылай ажыратсаңыздар болады қыздар. Мынау атроска фикус бенджамының тамыры, мынау магазинский фикус бенджамының тамыры. Екеуін осылай ажыратсаңыздар болады. Егер қалайда бір үйлеріңізге фикус келіп қалған жағдайда, осындай тамырын қарап, разбирать етіп, сразу ажыратып алуыңызға болады. Енді қазір мына фикусты қалай бар, солай отырғыза беремін. Екеуін қосып, естественно, осылайынан формасын жасап, имейтсі веду. Осылай сала берем, и мына ұзынды қазір қиямыз. Бұл маған қажеті жоқ. Мына кішкентай горшокке тесіне алып отырғызғым келіп тұр. Өзім пока адаптация алып кеткенге дейін. Енді горшок дейтінде қазір менде данный момент бұған подходящий горшок жоқ. Ал маған бұны екеуін біріктіріп, әзірге форма жасамайтын болып шештім. Форма жасап жатсам да сіздерге көрсетемін оны. Видео түсіріп, және де осы екі тамырды біріктіріп, мына осы жасыл горшокке жіберетін, осы жасыл горшокке салып отырғызым келіп тұр. Енді отырғызу барысына көшпей тұрып, мына проблемный фикустың қиятын жерін қиып, қай жері жанды, қай жері жансыз сіздерге көрсеткім келіп тұр қазір. Камераны жақындатып алдық, енді жұмысқа кірісейік. Міне, қыздар, қараңыздар. Мына жақтағы шығып тұрған, міне, өзі қурап жатыр. Мынау кімге көрініп тұрған болса, мынау жасыл, е, мынау сары. Осыны кончикқа бүйтіп жақындатып, бүйтіп сарғайған жерінен алып қиып тастайсыздар. Міне, соқ шығып жатқан жоқ, қыздар. Бұл, значит, қурады. Ары қарай бұдан үміт өзу керек деген сөз. Міне, қараңыздар, жасыл. Осындай жасыл бұтақтары болатын болса фикустың, онда фикусыңызды тастамаңыздар, қыздар. Бұл ары қарай сіздерді қуантатын болады. Ары қарай әлі де үміт бар. Сіздің күтіміңізге байланысты бұл фикусты әлі талай результатқа, нәтижеге шығаруға болады. Алдағы уақытта менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Осы фикустың жағдайын, реанимациясын сіздерге көрсететін болам. Және де өзің қалай сезініп отыр, міне кішкентай бұтақты осылай қидым. Міне енді екіншісіне кірсек, басқа қиылатын жері жоқ, міне осылай ғана. Екіншісінде де қараймыз, жасыл болған жері бар. Міне мына кішкентай ғана кончик осы жерге дейін сарғайыпты. Мына жасыл болып көрініп тұр ғой сіздерге. Енді ақшыл жасыл болып көрінсе де міне. Алдымен үлкен стволындағы осындай керек емес бұтақтарды қиып алайық. Бұл, который солып түсіп қалған бұтақтары негізі әдемі өсірген екен. Міне қараңыздар. Осындай сарғайып, сарғайған бұтақтарын қиямыз, жасыл болған бұтақтарын қимаймыз. Ол бұтақтардан әлі жапырақ шығады. Бұтондар шығады қыздар, одан үміттеріңізді үзбеңіздер, егер сіздерге фикус осындай жағдайда келген болса, ол фикусты сразу тастамаңыздар. Міне, бодрый болып тұр, сәл-сәл болсын ақ сүт шығарып тұр, значит, осындай бізге бұтон керек деген сөз. Осындай талшықтар керек деген сөз, осындай ғып қалыруға болады. Міне, мына жерде мынау ғана сарғайып, екіншісін қалдырайық, шында кончигі ғана екен. Осылай сарғайған жердің барлығын аламыз да, осылай қиып, ал қалғанын қалдырамыз қыздар. Бұның барлығы лишне күш алып тұрады фикусты. Күшін энергиясын алып тұрады, сол себепті қажет емес. Мына жапырақтарын да алып тастайық. Даже міне жапырақ шығу мүмкіндігі болған.
Бірақ енді тамыры осылайынан қиналғаннан кейін амал жоқ. Бұл вообще қиналып қалған ғой. Не, осылайынан барлығын қиып дайындап аламыз. Надо уже соп тұрген. Міне, қыздар, қалғаны осы бұтақтар. Осы бұтақпен отырғызамыз, осы бұтақпен жағдай жасаймыз, осы бұтақпен суарамыз. Бірақ тамыр үлкен болғаннан кейін, енді кішкене үлкендеу мүмкін горшок керек шығар. Міне, қыздар, осында саны үлкен үлкен тастарды алып, дренаж ғып салып, бұрынғы баклажкан жаны тесілмеген, астығына тесілген, папашты осыған жарай береді. Дренаж салып жатырмын. Ауылық жағдайда гүлдерді отырғызу деген менде видео бар. Атроска менің гүлдерімді. Сонда сіздер ауылық жағдайда топырақ таңдауды көрсеңіздер болады. Міне осы ауылдың жағдайындағы алып келінген. Она ұзын тамырды кесіп тастадым. Көріп тұрғаныңыздай ұзын тамыр жоқ. Формикулация жасап, міне үстіп біріктіріп, бір-біріне сәйкес, сай келетіндей етіп орналастырып, міне осылай үстіне топырағын құйып отырғызамыз. Және де сразу суармаймыз, себебі бұған су қажет емес. Әбден лишний су болып, мынаны жаңа жудым, тамырында жудым. Біраз уақыт тек қана осы бұтақтарына суды брызгать етеміз. Сосын естественно мына жаққа перекс водорода 1 литрге 1 чайная ложка су құйып, перекстігін құйсақ болады. 2 апта демаламыз. 2-ші апта демалып, бұған көп су қажет емес. Жапырақтары суды ішіп тұрмайды, тек бұтағы ғой. Сол үшін 2 аптада 1 рет суарамыз. Осындай проблемный фикус болған жағдайда. 2-ші аптада көшеміз бананның суына, либо қантты су. Яғни бұған витамин керек қойын, чтобы ары қарай күш алып кету үшін. Одан кейін тағы 2 апта демалып, обычный су құясыздар. Осымен 1-2 ай осылай наблюдение жасаймыз. Және де қыздар, шығыс жақта терезеге прямо күн түсетін терезеге қоймаймыз. 2 апта мына перекс суымен суарғанда бұны батысқа қарай, яғни күн түстен кейін ғана қатты түспейтін терезенің алдына қойыңыздар. 2 апта перекстен суарып, 2-ші апта витаминді суды беріп бастаған кезде ғана шығыс жақта шығатын терезенің алдына ауыстырсаңыздар болады. Енді нормальный фикусымыздың еш жерін, ешқандай несін қимастан, осылай мелкий дренажды өте кішкентай осы тесіктеріне ғана кіретінге дей қылып ғана салып, 3-тен 1 бөлігі болып есептеледі ғой, енді 1 бөлігіне құм саламыз. Енді гүлді ыңғайына қарай орналастырып алайық. 2 гүлді. Біреуін осылай, яғни қиналмайтындай, мына үлкен стол мына жаққа қарай, бір жақ бетін жауып тұратын және екінші жақ бетін жауып тұру үшін екі столды осылай қарай қаратып, міне. Енді әркімге әртүрлі, кім қалай жасағысы келсе солай, бірақ та бір жақ бетіне қарай бірыңғай жапырақтары төгіліп тұрмасын, соған мән беріңіздер. Жан-жағына жапырақтар шашырап тұратындай, себебі алдағы уақытта сіздерге банзай жасап, тал жасау үшін керек болады. Бұл осылай жан-жаққа қарап тұрған жапырақтар. Үстіп құмның барлығын толтырып, нығайтып шығамыз. Міне осылай қыздар жайқалып, жан-жағының барлығына бірдей бұтақтары тарап тұратындай, және топырағын жақындатып көрсетейін, осылай толтырып қоя бересіздер. Кәдімгі көң араласқан қара шүректі топырақ жеңіл, самое главное. Енді қыздар, ең бірінші отырғызғаннан кейінгі приступать ететін жұмыстарымыз ол мына жапырақтарын шаңнан тазарту. Бүлін кәдімгі сумен мақтаны алып кесеге каждый жапырағын жуып шығасыздар. Ол бір. Екіншіден, бұны күніге брызгать етеміз. Яғни пульверизатормен су себеміз. Ажақты бір құмысқа жүр екен. Одан кейін қыздар, қазір айтам. Одан кейінгі мәселе, шығыс жаққа терезеге, батыс жақты терезеге де, тағы да басқа жақты қарап тұратын, тек жарық түсетін терезеге кез келгеніне қоя беріңіздер, керемет көтереді. Өткен әдемі нәтиже күтемін. Бұдан жаздың соңына дейін, күзде, алла бұйыртса, осы бүкіл горшогының барлығын, тамырын толтыруын,
жағдайын сияқты сезімін барлығын сіздерге көрсететін боламын. Егер қатты пышнығы көшіп атса, онда қысқа қарай алмастырамыз қыздар. Горшогын да, дренажын да, өзінде формасын да келтіреміз ағаш сияқты банзай ретінде. Ол кезде, естественно, тамыры бағанағы проблемный банзайға қараған кезде, сондай үлкен-үлкен прям ондай талдың астындағы үлкен-үлкен ондай тамырлар болатын болса, үлкен-үлкен. Онда тамырын сыртқа шығарып банзай ретінде отырғызып көреміз. Енді сіздерге айтарым, видеоны аса лайк басып, комментарий жазып, кімде фикус бенджамин қанша метрге жетіп тұр, проблемасы қандай жаза өтіңіздер, және де советтарыңызды айта өтіңіздер, ақыл ешқасан алынған білім, алыватқан білім ғой бұл да, біреуге артық етпейді, маған пайдасын тегізбесе, зиянын тегізбейді қыздар, сол үшін сіздер менімен, мен сіздермен бірге болайық. Қолдауларыңызды барынша білдіріп өтіңіздер, және де сұрақтарыңыз болса қоя өтіңіздер. Алдыда бұны талды үлкен пышный прям формасында көрсетем, қандай формалды жасайтынымызды бөлетін болсақ бөлеміз. Ол үшін жағдайын наблюдайте етіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, бақылап жүріңіздер қыздар. Бұл проблемне емес, жапырағы су керек етеді. Сол үшін аптасына бір рет, максимально екі рет суарыңыздар. Кез келген су бола береді. Перек суы ма, банан суы ма, картошканың суы ма, әлде қантты суы ма, өзіңіздің чередовать етесіздер. Бір аптада бір жай су, бір банан болу керек. Бір аптада бір қантты су, бір жай су болу керек. Бір аптада бір перек су, бір жай су болу керек. Сөйтіп, бір-екі ай осылай наблюдайте етіңіздер. Өзін жақсы сезіну керек, жоғары процесте сіздерге нәтижесін көрсету керек. Келесі видеода кезіккенше, қош сау саламатта болыңыздар.